40 қойдан 120 қойға дейін қойыңыз бар болса, демек сіз 1 әле қоя бересіз. 40 қойдан 120-ға дейін. Ал 121-ден, 121 болса, 121-ден 200-ге 2 әле қоя бересіз. Анан 201-ден 399 жүз токсон 3 қой. Кейін кой кийин ар бир жүз кой кошулган сайын бирөө кой кете бересиз айталы 500-ден 599-ға чейін, 5 чейин беш 600-ден 699-ға чейін, 6 токсон тогузга чейин алты 1000 кой бересиз ошентип миң кой боло турган болсо зекет бересиз ошону да кімге екен? жана жоғарыда айтқандай, мұқтаж болған бір айырыңыздан алда да болса, ана анан кошуна айыл ошол жаққа зекетіңізді бере